соғатын ауыр жүрегім, кім енді мені жеткізеді деп. Армандарыма үміт те баяды, таусылуға да таяды. Бақыттан күдер үзіп жүргенде таптым ау сені, жүрегімнің емі. Өзіңсіз мүлдем жаралы жан еді. Бұған дейін мінсіз қызмет атқарған компания мен оның директоры Смағұлов Али Қанышұлының үстінен қылмыстық іс қозғалды. Құдайым ау, балам мыналар не деп кетті? Қайдағы жарылыс? Али, Али деп балам. Али, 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 балам, балам, не болғанын түсіндірші. Анашым, білмеймін. Енді қайда бара жатсың сен? Білмеймін. Ауруханаға не болмаса құрылыс алдына барам. Қазір шыққан соң көрем. Онда мен де сенімен бірге барам. Жоқ, бармайсың. Жоқ, барам. Толқын, бармайсың дедім, үйде отыр. Айтқан істе. Сонда мен үйде. Қызым, Али дұрыс айтады. Сен үйде қал. Одан да мен барайын. Ешкім ешқайда да бармайды. Үйде отырыңыздар. Өзім барып біліп қайтамын. Есікті жауып алыңдар. Ешкімге ашпаңдар. Жарай ма? Балам, олай деп қорқытпаш. Бізге кім келеді дейсің? Сақтықта қорлық жоқ. Ешкімге ашпаңдар. Ойбай құдағи, адамдар ауыр жарақат алған болса, іс қозғалса, Әлиді түрмеге қамай ма? Не деп кеттіңіз? Аузыңызға абай болып сөйлеңіз. Жамандық шақырмай. Жалғызым. Бұлай дауыс көтеретінде соншалық не айтты? Сен бірдеңе дедің бе? Жоқ құдағи, ешнәрсе деген жоқ, жай алаңдап тұрған ғой. Апа, әліге ештеңе болмайды ғой. Уайымдама жаным, барлығы дұрыс болады. Әлім бәрін шешеді. Тек жыламашы. Thank you.
жарылыс болған нысанның бригадирі мен қауіпсіздік қызметінің басшысы тез арада кеңсеге келсін. Ұқтың ба? Жақсы. Кеш шарық. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Сіздер жарылыс болған нысаннан келдіңіздер ме? Иә. Сұрайын дегенім, жарланған адамдар көп пе? Сен журналист емессің бе? Бізге негізі ешкімге ешқандай ақпарат беруге болмайды. Өрт болған нысанға жауап беретін компанияның қызметкерімін. Түсінікті. Бастықтарың келуге жүрегі дауаламады ма? Жарай, сенің ешкінәң жоқ қой, бірақ ана бастықтарыңды көрсем, бәрін бетіне айтар едім. Сонымен, қанша адам? Әзірге 12 адамды алып келдік. Өкінішке қарай екеуінің халі мүшкіл, жан сақтау бөлмеді. Киім күйісіңе қарасам, қарапайым қызметкер емес сияқтысың. Әлде бастықтардың қасында жүретін адамсың ба? Бастығыңа айта бар. Ақшаның барлығын қалтасына баса бермей, қарапайым халықты да ойласын. Ана жарақат алған адамдарды көрсең, денең түршігеді. Иә, айтам. Кешіріңіз. Сіздің телефон нөміріңіз жазып алсам бола ма? Егер қандай да бір ақпарат болса, сұрап отырасыз. Жоқ, жоқ, жоқ. Басыма дуәлет тауып берейін деп тұрсың ғой. Сен бізді ондай істеріңе араластырма. Қайта білгенімізді айтқанымызға рахмет айт. Жақсы. Көлігіне қарасаң, жалғыз жалақыға өмір сүретін адамға ұқсамайды. Солай. Қазіргі уақытта 12 адам жараланып ауруханаға жеткізілді. Оның екеуі ауыр халде ауруханаға жеткізіліп, жан сақтау бөліміне түсті. Бұған дейін мінсіз қызмет атқарған компания мен оның директоры Смағұлов Али Қанышұлының үстінен қылмыстық іс қозғалуы мүмкін. Қалай екен Али Қанышұлы? Жасаған сыйлығым ұнады ма? Бұл жағдайдан қалай шығады екенсің, қызық? Жаратқанға жалбанғаным басқа амалымыз жоқ. Қаныштыр болғанда мұндай жағдай болмайтын еді. Бұл оның жоғын пайдаланып жүрген адамдардың ісі. Әйтпесе, әлейім деген жұмысына тиянақты адал. Толқын, көп алаңдай бермеш балаға зиян. Сырғын. Рахмет. Толқын Айзат дұрыс айтады. Ішіңдегі балаңды ойла. Уайымдай бермеш. Апа, қалай уайымдамай? Балаға зиян екен түсініп отырмын, бірақ мен де адаммын ғой, жүрегім тас емес. Жаным ау, қайтем енді. Менің де жүрегім қарс айрылып отыр. Осының бәрі мұхиттың ісі. Сол келгелі мазамыз қашты. Мұхит? Ол қашып кеткен жоқ беді. Қайтып келіпті, өз көзімен көрдім. Олың бағанға не керек? Бізге жасаған жамандығы аз беді? Жай келсе жақсы ғой. Тыныш жүрмей компанияны әлімен бірге басқарып отыр. Не? Дұрыстап, рет-ретмен түсіндіріп берші. Апа, әлі екеміз мейрамханаға барғанда Мұхитты көрдік. Раушанмен бірге екен. Үйленіпті. Балалары бар. Сонда Раушанның баласы Мұхиттан ба? Мұхит компанияның 25% акциясын иемденіп алыпты. Қазір компанияның заңды үлескері болып тайраңдап жүр. Әлі не сонда? Мұхитқа компанияда емін еркін жүрге рұқсат беріп қойған ба? Үлескер ретінде оның өз құқығы бар. Әлі не істей алады? Сол Мұхит келгелі мазамыз қашты. Тек бізге зиян тиіп кетпесе болды. Тып-тыныш өмір сүріп жатыр едік. Бүкіл әлеміздің күл талқаны шығарды. Ол жағын әлі көреміз. Мен Мұхитқа отбасымның шырқын бұзуға жол бермеспін. Оңбаған. Толқын. Сөйлеші. Ойымда ма? Бәрі дұрыс болады. Мұхит деген кім?
сосын айтып берем. Әсел қайда? Хабарласа алдың ба? Жоқ, телефон сөніп тұр. Оны өзім де білем. Жарайды, сен бара бер. Ал, сіздер не дейсіздер? Бұл жағдай қалай орын алғанын түсіне алар емеспіз. Сонда кім біледі? Бұған кім жауап береді? Мен бе? Егер жұмыстарыңызды істей алмайтын болсаңыздар, қадағалай алмайтын болсаңыздар, не істеп жүрсіздер? Орындарыңызды босатпайсыздар ма? Маған бұл жағдайдың қалай болғанын айта алатын адам бар ма? Қандай қателік кетті? Жарылыстың себебі не? Айтыңыздаршы. Енді бұл оқыстан болғаннан кейін дәл қазір ештеңе кесіп айта алмаймын. Кеше ғана барлығы дұрыс болатын. Қауіпсіздік ережелері сақталған. Бізде жұмыс күні басталмай тұрып, күнде таңертең барлығы тексерілетін. Ақталу, ақталу, ақталу. Ақталғаннан басқа ештеңе білмейсіздер. Бос сөзден жалықпадыңыздар ма? Нақты дәлелмен сөйлей аласыздар ма? Қазір айтып отырғандарыңыздың барлығы бос сөз. Құрылыс басында күдікте ештеңе болмады ма? Жоқ, байқамадық. Қалай байқамайсыздар? Тым құрғанда осы сұраққа жауап бере алмайсыздар ма? Бізге қазір болмашы фактілердің өзі маңызды. Ойланып көріңіздерші. Мысалы, құрылыс басында сол жерде бөтен біреу жүрген шығар. Немесе жоспардан тыс көлік келген шығар. Құрылыс материалдары тағы не болушы еді? Ондай ештеңе болмады ма? Жоқ. Барлық күн тәртібіне сәйкес болды. Біздің қызметкерлер бір уақытта тамақтануға, бір уақытта демалуға шығады. Объектіге бөтен адам мүлдем жолатқан емеспіз. Екеуімізге тапсырма. Жарылыстан аман қалған жұмысшылар арасында тексеріс жүргізіңіздер. Мүмкін, сіздер байқамай қалған, әлде байқағыларыңыз келмей қалған бір жағдайлар болған шығар. Сонда сіз бізден күдіктеніп отырсыз ба? Мен ешкімге де сенбеймін. Сіздер жарақат алғандардың қандай жағдайда жатқанын көрдіңіздер ме? Ауруханаға бардыңыздар ма? Ал мен бардым, көрдім. Денем түршікті. Арасында адам көріксіз ауыр халде жатқандар да бар. Денесін жартысын күйік шалған, аяқ қолы сынған. Мен кімге айтып жатырмын? Жарайды. Егер тапсырма түсінікті болса, бара беріңіздер. Ертең кешке дейін уақыт берем. Себебін анықтайтын болыңыздар. Ал егер тапсырманы орындай алмасаңыздар, жұмыстан кету туралы арыздарыңызды қолдарыңызға ұстай келіңіздер. Түсінікті ме? Сау болыңыз. Жақсы, сау болыңыз. Бері келіп кетші. Ауруханаға хабарласып, жарақат алғандардың қандай халде жатқанын біл. Сосын, қосалқы шығындар мен еміне қажетті қаражаттың барлығын компания көтеретінін айт. Түсікті ме? Жақсы түсіндім. Болды, бара бер. Айтқанды орынды. Кейде ойында жеңіске жету үшін өздерді де құрбандыққа шалуға болады. Жарылысты ұйымдастырған сен бе? Иә. Не үшін? Мұхит, адамдарды аямайсың ба? Біреу өліп қалса, соның қаны мойныңда болатын білесің бе? Не? Өздері де өлді. Сен мен тыңдап отырсың ба? Иә. Құлағымның түбіне келіп отырсаң,
Есімей қайда барамын? Мен саған айттым араласпа деп. Маған не керек болды екен? Тыңдап тұрмын. Мені сағынғаның сонша, тіпті түнде де хабарласатын болғансың ба? Не үшін хабарласып тұрғаныңды өзің де білесің. Өтірік ақымақ болмайық қой. Әкесінің еркек баласы, саған не болған? Көмегім керек болып тұр ма? Жалғыз әлің келмей жатыр ма? Әлде ақылың жетпей ме? Бұл іске сенің қатысың бар ма? Ақымақсың ба? Саған сұрақ қойдым. Бұл сенің ісің бе? Ойланып айтып тұрсың ба? Мен не, өз компаниясын құрдыңға кетіретін топас деп тұрсың ба? Сенің қандай адам екеніңді екеуміз де жақсы білеміз. Жоқ, Әлихан ұшылы, бұл жолы қателестің. Менің бұл іске ешқандай қасым жоқ. Басыңнан бір тал шаш түссе де менен көресің бе? Ойыма сенен басқа ешкім келер емес. Ал сен жақсылап ойлан. Мүмкін шынымен ешкімнің қатысы жоқ шығар. Мүмкін өзіңнің жіберген қателігің болар. Болды? Білмейм. Жата тұрайықшы. Қайсар, жұмыстылар бізді іздеп жатқан шығар. Ең болмаса, такси тоқтатып қалаға жетіп алайық. Қыз, ұйқыңды ашып алайын. Ұйқы бас? Сен мына тұрың мен жұмысқа тәртең қалай тұрғырсың? Жүр кетті. Заттарың қыз. Жүр, жүр, жүр. Барлығынан сұрап шықтыңыздар ма? Ешкім ештеңе білмей ме? Бұлай болуы мүмкін емес. Неге ойланбайсыздар? Тергеу бөлімі капитан Дарын Манап. Әли Ханшылы орында ма? Иә. Қазір келгендеріңізді хабарлайын. Тоқтаңыздар, қайда бар жатырсыздар? Жарайды, кейін хабарласам. Қайырлы күн, Әли Ханшылы. Қайырлы күн. Капитан Дарын Манап. Иә, капитан Дарын Манап. Иә, таныстық. Кеңсеңіздің тұрақты қонағы болып алдық. Ал айта беріңіз, жарылыс туралы қандай да бір ақпарат бар ма? Жұмысшылардың арасында тергеу жүргізіп жатқаныңызды естідік. Сіздер барлығын менен бұрын естіп отыратын сияқтысыздар ғой. Жұмысымыз сол. Айтатында ештеңе жоқ. Мүмкін мен сіздерден сұрауым керек шығар. Тергеу жұмыстары қалай жүріп жатыр? Біз сізге бірнеше сұрақ қоюға келіп тұрмыз.
Кеше қайда болдыңыз, не істедіңіз? Әдеттегідей, кеңседе. Жарылыс болған уақытта қайда болдыңыз? Сізге кім хабар берді? Үйде. Жаңалықтардан көрдім. Білде бір компанияның директоры. Болған оқиғаны қызметкерлерінен емес, жаңалықтардан көргені қызық емес пе? Сіздер менен күдіктеніп отырсыздар ма? Құдды бір қылмыскерден жауап алғандайсыздар. Әли Қанышұлы, қарсы келмеңіз. Бұл біздің міндетіміз. Барлығын біліп, анықтау жұмысымыз. Қызметкерлерім хабарласыпты. Үйде болғандықтан жауап бермедім. Кейін жаңалықтардан көрдім. Сосын ауруханаға бардым. Бригадирмен қауіпсіздік қызметінің инженері екеуіме сөйлестім. Олар да ештеңе білмейді. Сіздіңше бұл қасақан ойындастырылған нәрсе ме? Білмеймін. Қолымда ешқандай айғақ жоқ. Бұлай сөйлегеніңізге қарағанда күдіктенетін бір адамыңыз бар сияқты ғой. Бар. Бірақ. Ол кім? Мұхит Кенжебеков. Менің компаниямның үлескері. Неліктен ол кісі деп ойлайсыз? Арамызда түсініспеушілік болған. Қателеспесем, алдыңғы жолы осы кабинетте отырған кісі, солай ма? Әли Қанышұлы, біреуге жала жабу заңмен қудаланады. Сондықтан араларыңызда бір келіспеушілік болды екен деп, біреуге еш айғақсыз кінә артуға болмайды. Мен бар болған өз ойыммен бөлістім. Сіз сұрадыңыз, мен жауап бердім. Былай істейік. Маған қауіпсіздік қызметінің құжаттары мен апат болған нысанда жұмыс жасаған қызметкерлердің жеке іс қағаздарын беріңіз. Қарап шығайық. Жақсы. Хатшым барлығын дайындап береді. Адам шығыны болмағанына қуаныңыз. Сізге компанияға қатысты құрылыс нысанында қауіпсіздік ережелерінің бұзылған жөнінде іс қозғалғанын ескертемін. Тергеу ісі аяқталғанша қаладан кетпеуіңізді сұраймыз. Жақсы. Әли Қанышұлы, қандай да бір ақпарат болса, бізге хабарлассаңыз болады. Жақсы. Жақсы, сау болыңыз. Берші. Балам, балам қалын қалай? Жаман емес анашым, бастысы адам шығыны жоқ, ойымдай бермеңіздер. Жаратқанға мыңда бір шүкір. Үйге қашан келесің, балам? Үйге келмейтін шығармын, кеңседе шұғыл шаруаларым бар. Анашым, сосын хабарласам, толқынға сәлем айтыңыз. Жарайды. Не дейді, апа? Сәлем айтып жатыр. Өзінің жағдайы қалай екен? Бәрі жақсы. Бастысы адам шығыны жоқ деді. Айттым ғой саған. Уайымдама деп. Болды енді. Өзіңді қолыңа ал. Ішіңдегі баланы ойла. Жарай ма? Түсінікті. Тез етіңдер. Кешіріңіз, кіруге бола ма? Кір! Сәлеметсіз бе? Қайда жүрсіңдер екен? А? Кешіріңіз, Әли Мырза. Жолда көлік бұзылып тұрып қалдық. Телефон мойшып қалыпты.
екеуің де телефондарын өшіп қалды ма? Мен телефонымды жұмыста қалдырып кетіппін. Жақсы болған екен. Сенген қойым сендер болсаңдар, басқалары не істемейді? Кеше қандай жағдайда болғанымды білесіңдер ме? Оттың ортасында жалғыз өзім қалып кеттім ғой. Кешіріңіз, енді қайталанбайды. Енді қайталанбайды дейді ғой. Жарайды, боссыңдар. Әли Мұрза, сізге тағы бір жаңалық айтуым керек. Тағы не болды? Өткен түннен бері компания акциясының бағасы 57%-ға түсіп кетті. Бұл бүгінгі көрсеткіштер ме? Барлығын тексеріп шықты. Енді қайттік. Сәлем. А, сәлем. Қалың қалай? Масқара, кеше ана. Әлейдің компаниясында жарылыс болып кей ма? Әлейдің компаниясында емес, құрылыс болып жатқан жерден. А, солай ма? Қалай болған сонда айтшы? Ой, құралай, жаңалықтардан сен не көрдің, мен соң көрдім емес пе? Иә, байлар ғо, ешкімге ештеңе айтпайды. Қарада тұр, ертең күстен ақ судан таза болып шыға келеді. Мына біз сияқты қарапайым адамдарды ойлап қайтсын? Пара алады, береді, соның кесірінен болып жатыр ғой. Құралай, Зәуре ханым да, Әли мырза да, Толқын да өте жақсы қарапайым кісілер. Сен ойлағандай емес. Ойбай, сен соларды жақтап тұрсың ба? Айналайын ау, сенің де оларға керегің шамалы. Мына басыңа іс түссінші, бір мезетте сенімен қоштаса салады. Қатты қателесесің, Құралай. Әй, адам әңгіме айтпас бұрын анық қанығын біліп алу керек қой, а? Әлде жұрттың бәрін өзің сияқты көресің бе? Арасында алдап жеп жүргенін байқасам да үндемей жүремін. Ендігі әрі сенің дүкеніңе келмеспін. Ойбай, келмей ақ қой тіпті. Бұлданады ғой, керек еді. Ой, Құрғырай, жұртты жамандағаннан басқа түк білмейді ғой, а? Қайтсын еді өзінің өмірі қызық болмаған соң, желді жамандайды да? Дарын Манап, қалалық тергеу бөлімі. Қайырлы күн. Мен сізді таныдым, Дарын мырза. Кеше сіз өзіңіз үлескер атанған компанияның құрылыс нысанында жарылыс болғаннан хабарыңыз бар шығар? Е, өкінішке орай хабардармын. Сол тергеусі бойынша бірнеше сұрақтарымыз бар. Құлағым сізде. Кеше жарылыс болған уақытта қайда және кіммен болдыңыз? Үйде. Әйеліммен, баламмен болдым. Жаңалықтарды көріп, төбемнен жай түскендей болды. Әйеліңізден басқа үйде болғаныңыз кім растай алады? Баламның күтушісі. Тоқтаңыздар, сіздер мені күдікті санап тұрсыздар ма? Жоқ, біз емес. Әли ханшылының айтуы бойынша соңғы кезде араларыңызда бір түсініспеушілік орын алған көрінеді. Дарын мырза, өзіңіз өткен жолы көрдіңіз. Әлидің менен ала алмай жүрген бір өші бар ма, түсіне алмай қойдым. Биржадан компаниясының акцияларын сатып алғаным үшін мені жау санайды. Түсінікті. Өзіңізге жала жапты деп арызданбайтын боларсыз? Жоқ, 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 жоқ. Аққұшыртан һәм шаянша жан жаққа тартатын болсақ, компания мүддесін кім ойлайды? Өзіңіз де түсініп тұрған шығарсыздар. Иә? Оның үстіне компания қызметкері ретінде мен істің тек алға басқан қалаймын. Өйткені табысым компания табысымен тығыз байланысты. Кешегі жағдайдан кейін компанияның акциялары екі есеге төмендеп түсіп кетті. Біреудің кесірінен мен зардап шегіп отырмын. Түсінікті. Білесіз бе, Әлидің не үшін менен күдіктенетінін? Компания үлескерлерінің акциялары 10%-дан аспайды, ал менікі бақында 25.
Яғни, компанияда екінші адам. Ол өзінен компанияның тізгінін тартып аламын деп қатты қорқады. Ол сөздің кезінде өзі сондай, қызғаншақ. Ол мінезін әлі қоймапты. Жақсы түсінікті болды. Рахмет. Егер мазалаған болсақ, кешірім сұраймыз. О, не дегеніңіз? Әрқашанда көмек қолын созуға дайынмын. Жақсы, біз жүрелік. Сау болыңыз. Егер де жаңалықтар болса, маған айтсаңыздар болады. Жақсы. Барлық жерде тек жарылыс жайлы жазылған. Бір, екі, үш, төрт, бес. Әлеуметтік желіні ашқым да келмейді. Мына қарадақтан қалай құтыламыз енді? Серіхан, Толқын, тым болмаса шеш болыңыздар. Күні бойына нәр татпадыңыздар ғой. Толқын. Сенің жағдайыңда бұлай аш отыруға болмайды. Я дұрыс айтады. Толқын, шай іш болшы. Құдағи, қабақтарыңыз түсіп кетіпті ғой. Түндегі оқиға реттелмеді ме? Шынары маған да шай. Жоқ, әлі сол уайымға салынып отырмыз. Әрине уайымдайсың ғой. Масқара, құдай сақтасын. Қаншама адам жарақаттанған, аяқтары сынған, тіптен көздері де шығып кеткен дейді, құдай сақтасын. Тек кінәлі адам ғана емес, компанияның бастығы да сотталып кетеді деген. Ой. Құдағи, не айтып кеттіңіз? Жаманға жорымай отырыңызшы. Жақсы сөз жармырыз, Құдағи. Дәл солай екен. Ана блогерлер бар ғой, таңертеңнен бастап сайрап жатыр интернетте. Қарапайым халықтың құқығын қорғау керек, қауіпсіздігін қамтамасыз ету керек деп. Әлі енді ақылды жігіт қой, бір шешімін табар. Әрине. Менің әлімнің қолынан бәрі келеді. Әли Қанышұлы, кешіріңіз. Айта бер. Акционерлер сізді жиналыс залында күтіп отыр. Акционерлер? Оларды кім шақырды? Білмедім. Тез арада сіздің келуіңізді талап етіп отыр. Жарайды. Қауын қалай? Оң жемес. Биржада түсініксіз қозғалыстар болып жатыр. Шынымен биржадан хабарың бар ма? Азымнан ұшқай сір. Неменеге өзінше ола қаласың? Қайсар. Шықшы бар кабинетіне. Басқа істейтін ісің жоқ па? Жарайды. Әміріңізге құлдық. Әсел Жолдасбек қызы. Ал әріптестер, мына қағазда бәрі көрсетілген. Қарап шықсаңыздар болады.
Қайырлы күн. Бұлай оқыс, шақырусы жиналарыңызға не себе? Жиналатын себеп жоқ деп айтқыңыз келіп тұр ма? Ал, тыңдап тұрмын. Сұрақтарыңыз бар ма? Басты себеп кешегі құрылыста болған апат. Акцияларымыздың бағасы сағат сайын төмен түсуде. Қазақстанда нарықты айтпағанда әлемдік биржада да құнсызданып кетті. Бұл уақытша жағдай. Әлі қалпына келеді. Баға көтеріледі. Дәл қазіргі жағдай жарылыстың әсерінен болуы мүмкін. Көтерілмесе не болмақ? Қанша жылдан бері маңдай термен жиған абыройымыздың да бағасы көк тиын болғалы тұр. Ол жағын уайымдамаңыздар. Мен барлығын реттеймін. Жоспарыңыз бар ма? Әзірге жоқ. Бірақ болады. Стратегиялық жоспарыңыз жоқ болса, қалайша дәл осылай сенімді түрде айта аласыз? Мұхит, сен араласпай-ақ қойш. Әли мырза, үлескермен бұлай сөйлескеніңіз дұрыс емес. Мұхит мырза барлығымыздың көкейімізде тұрған сұрақты қойды. Біз жауап беруіңізді талап етеміз. Жақсы. Маған уақыт беріңіздер. Егер сол уақыт аралығында... Уақыт бердік делік. Құрылыс нысанында болған апаттың шығынын кім өтейді? Тағы да компанияның бюджетінен қыруар қаржы бөліне ме? Әли мырза, мұныңыз жарамайды. Сіздің үнсіздігіңіз дәрменсіздіктің белгісі емес пе? Сол ғой. Әкеңіз Қаншы мырза көз істер болғанда мұндай жағдай орын алмас еді. Иә. Қаныш ғалымұлының есімін мұндай іске араластырмай қойықшы. Жарықтық жақсы кісі ғой. Қазір тергеу жұмысы жүріп жатыр. Егер нақты кінәлі табылмаса, онда сақтандыру компаниясы барлық шығынды өтейді. Әли Қанышұлы, тергеу барысында компанияның, нақтырақ айтқанда басшылықтың тарапынан кеткен қателік болып табылса ше, сонда шығынды кім өтейді? Егер ондай жағдай болса, барлық шығынды өз қалтамнан, яғни жеке бюджетінен өтеймін. Акция бағасының құнсызданғанын қайтпексіз? Ол жағын әлі ойлануым керек. Әли мырза, сізді бір минут қабылады ма? Әсел, қазір емес. Кешіріңіз, бірақ шұғыл шығар ма? Кешірім өтінем, мен қазір. Көрдіңіздер ме? Тағы да мардымды жауап ала алмадық. Әкесіне тартпапты. Жарайды, әріптестер. Жалғастырайық. Ал айта бер. Күттірмейтін не ол? Әли мырза, нарықта акция бағасы түсіп жатыр. Оны сенсіз де білем. Бірақ, қалай десем екен, оны біреу әдейі ұйымдастырып отырған сияқты. Акция бағасының түсуінде бір жасандылық бар. Қазір тоқтатпасақ, компания құрдымға кетеді. Мұхит. Әсел, сен бұлай жаса. Биржамен хабарлас. Акциялардың сатылымын тоқтату керек. Ол қалай болады екен? Айтқан орында. Акциялардың сатылымынан мүлдем алып тастауымыз қажет. Бірақ оның салдары қандай болатынын білесіз ғой. Кейін бізге несие беретін банктер... Иә, Әсел, білем. Бірақ бізде басқа амал жоқ. Не болса да? Өзім жауап берем. Түсікті ме? Жай.
Осылай жасағаныңыз дұрыс болды? Тағы да кешірім өтінем. Әли ханшылы, біз бір ауыздан шешім қабылдадық. Қандай? Бүгіннен бастап, акционерлер алқасының төрағасы сіз емес, Мұхит Мұхтарлы болды. Сіздер қалжында отырсыздар ма? Бұл компанияны құрған менің әкем. Сіздерді ортақ іске тартқан сол кісі. Егер әкемнің аманатын басқа біреуге беріп қойып қарап отырады десеңіздер, қателесесіздер. Әли Қанышұлы, я біз бәрін білеміз. Сіз де білесіз. Біз аспанынан түскен жоқпыз ғой. Бізде осы іске ақша салып, үлескер атанғанымызды есіңізден шығармаңыз. Қазақта бір жақсы сөз бар. Әкенің байлығы балаға дәулет болмайды деген. Құрметті әріптестер, алғысым шексіз сіздерге. Жақын арада компанияның басына түскен кеселді барлығымыз жеңеміз деген үміттемін. Бізде бір кесел бар болса, ол сенсің. Әли, мырза, артық кетпейік. Әли, сіз әлі де компанияның директорысыз. Және сіздің жеке талабыңыз бенен, әкеңізге деген шексіз құрметті ескере отырып, мен сізді басшылықтан ысыру туралы ешқандай сөз болған жоқ. Бүгіннен бастап, компанияға қатысты кез келген шешімді қабылдамас бұрын, алдыменен Мұхит Мұхтарлы менен ақылдасуыңыз керек. Ол біздің басты талап. Ал егер олай болмаған жағдайда, өзіңізбенен әңгіме басқаша болады.